Welcome to the heart city of Eurasia, Astana, to the opening ceremony of the 5th World Nomad Games. Ханымдар мен мырзалар, бүгінгі ашылу салтанатымыздың жоғары мәртебелі қонақтары. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев. Қырғыз Республикасының президенті Садыр Жапаров. Өзбекстан Республикасының президенті Шавкат Мирзиёев. Түрікменстан халық мәслихатының төрағасы Гурбангулы Бердімұхамедов. Татарстан Республикасының раисы Рустам Миниханов. Саха Республикасының басшысы Айсен Николаев. Монголияның 3-ші президенті Энхбаяр Намбарын. Дүниежүзілік этноспорт конфедерациясының президенті Неджмеддин Біләл Ердоған. Ханымдар мен мырзалар, Қазақстан Республикасының мемлекеттік туы. Ханымдар мен мырзалар, 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарына қатысатын спортшыларды қарсы алайық. Қырғыз Республикасы. Kyrgyz Republic.
Республикасы. Ангола Республикасы. Republic of Angola. Мадагаскар Республикасы. Republic of Madagascar. Малайзия. Malaysia. Мексика Құрама Штаттары. United Mexican States. Ресей Федерациясы. Russian Federation. Сауд Арабиясы корольдігі. Kingdom of Saudi Arabia. Түркия Республикасы. Republic of Turkey. Казахстан Республикасы. Republic of Kazakhstan.
Ұшы қиырына көз жетпейтін ұлан қайыр дала, көшпенді бабаларымыздың жаны мен жүрегі. Көшпенділердің жан дүниесі табиғат анамен айрықша үйлесімде дамыды. Сондықтан өздері мекен еткен жерді ерекше аялады. Табиғатты қастерлеу арқылы тіршіліктің тылсым сырының тереңіне бойлады. Ормандар мен тауларға, өзендер мен көлдерге, қоршаған ортаға ерекше мейіріммен қарады. Аспан әлеміне қарап, үкілі үмітіне қанат байлады. Жылдың 4 мезгілінде өмір сүру салты мен шаруашылығын икемдеді. Ұлан қайыр даланы мекен еткендіктен шығар, кеңдік пен еркіндік, бірлік пен елдік, көшпенділер санасында салтанат құрды. Абызын ардақтап, өскелең ұрпағын адалдық пен тазалыққа, еңбек қорлық пен батырлыққа тәрбиеледі. Ар тазалығы мен рух биіктігі көшпенділердің өмір сүрудегі басты қағидасын айналды. Шын мәнінде, көшпенділер өркениеті мен рухани әлемі адамзат санасының дамуына серпін берген тарихи құбылыс болды.